Su demекші, сіз күнделікті ішіп жүрген суыңызға сенімдісіз бе? Ауладағы елдің бәрі үйреніп қалған су алатын аппарат бар ғой, водомат дейміз. Содағы судың құрамында тоз, неше түрлі ауыр металдар, ағзаға зиян элементтер өте көп дейді. Водоматтыған емес крандағы суды да үйдегі фильтрден алынғанында, тіпті дүкенде сатылатын ыдыстағысында әсемизат қыз арнайы сараптамаға жіберді. Нәтижесін бірге көрейік. Таза су сағым, күнде бір шағым. Это что такое? Это вообще ужасно. 2022 жылы 128 шағым тіркелді. Вот такая вот труба холодной воды. Вот это не пейте, люди, воду. Ақмола облысында, Алматы қаласы және Алматы облыстарында ең көп тіркеледі. Астаналық Алексей тіршіліктің көзі болған судың сапасын күнде өзі тексереді. Арнайы құрылғысы бар. Водопроводная вода. Крандағы суды тексерейік. Құрылғыда 0 деп тұр. Е? Суға батырайық. Енді қараңыздар. 339. Бұл дегеніңіз мына су адам денсаулығына қауіпті. Блогермен бірге қаладағы су аппаратының біріне бардық. Мұндағы су су емес, у. 417, 419. То есть уровень жесткости выше, чем в водопроводной воде. Мына су Алексейдің үйіндегі краннан ағып тұрған судан әлдеқайда қауіпті дейді. Ішкіміз келмеген суды тексергіміз келді. Мінекей дайын осы бөтелкелерге енді 5 жерден су құямыз, сөйтіп зертханаға жібереміз. Айта кету керек, зертхана мамандары қай бөтелкеге қай жерден су құйылғанын білмей, сол себепті қорытындысы да барынша шынайы шығады. Бірінші осы водоматтан бастайық. Бесіншісіне кеңседегі диспенсерден құйып алдық. Химиялық талдаудың нәтижесі бәріне қызық. Бірінші судың кермектілігі, қаттылығы жоғары. Бұны ішуге болмайды, көп қолдануға болмайды. Бұл сұздарды көп қолданған сайын жүрек ауруларына келеді, қан қысымының жоғарылауына келеді. Ал қалалық су арнасы суымыз тап таза дейді. Біздің ауыз су таза, оны ішуге болады. Ол халық қызық біз 8-10 сағат бір ай отпускіде болып келіп ағат кранды ашата айтады, ой, сары су ағып жатыр, құммен ағып жатыр деп, қызық, ол тұрып қалады ғой енді. Соңғы екі бөтелкедегі су? 4-ші мен 5-ші су өте тамаша су, өте тазартылған су, кермектілігі де төмен, қаттылығы тіпті жұп-жұмсақ су деп айтуға болады. 5 бөтелкенің ішінде ең қауіптісі водоматтан алынғаны. Да, это вообще капец. Вы понимаете, люди как бизнес делают. Су аппаратын қойып, арамақшаға тойып жүрген кәсіпкер кім болды? Дүкенің иесі жоқ, тек сатушы тұр. Я бізге аренда төлейді осы кісілер. Қанша төлейді айына? Ну, шамамен бір 15 мың теңге тұрған. Келіп тұра ма өзі? Иә. Yeah. Фильтрін ауыстыруға. Аха. Бізде 3 ай сайын, 2 ай сайын фильтрді как можно ауыстырып тұрады постоянно. Дүкен иесінің жауабы мынадай. Мен жауап жапқан үшін үйіңді сатасың. Дәлгәс кеп тексересіз, шықпай ма? Мен жала деймін да, мен сізге жазам. Ана бір шалағызыққа жазам. Жаза беріңіз. Кеше екені біз көрген мәселе кешегі. Дүкен иесінің дүкеңдеп тұрғаны кәсіпкерлерді тексеруге мораторий бар. Шағым түсте ғана тиісті мекемелер тиісе алады. Бюрократиялық жұмыстар өте көп болып кетеді. Сол себепті халық шағымданбайды. Сондықтан су сапасыз. Ал сапалы ету үшін? Тек қана сынақ хаттамасын алмай, және осындай ерік сертификацияға бас бұрса деген тілектеріміз бар өздеріміздің. 3 жылға сертификатын алады, сол 3 жылдың ішінде уақытара жыл сайын инспекциядан өтеді. Айтпақшы, шағын зерттеуіміздің бір нәтижесі болды. Сасық су ағызған аппараттардың бірін ауыстырдық. Бәрі ауысқан, бәрі ауысқан. Дәл кезінде анау судың аппараты адамына мен айқайладым, сөйтсем ол да кешірім сұрады, ол да түсіндірді. Әсемизат қызы,